Қайырлы кеш көзқарақты көрермен, облыстың басты арнасында түйткілді мәселе бойынша туындаған сан түрлі сауалға жауап іздеп, көрермендердің шынайы ақпараттандыратын ақпараттық сағат бағдарламасы тізгінде әдеттегідеймен Амангелді Атабайұлы. Елімізде әскер қатарына шақырылған балалардың 5-тен 1-і ғана тек сарбаз атанады екен. Ал қалғандары қандай да бір себепке байланысты әскери борышын өтеуден түбегейлі босатылады. Нарықтық заман дейміз бе? Әйтеуір жастардың арасында жаңа заманның жаңашылдықтарын өздерінде себеп етіп, қазіргі кезде әскери борышын өтеуден қашып жүргендердің қатары қалыңдап бара жатқанында біз қоғамда жиі көріп жүрміз. Ал жастар не себепті әскери борышын өтеуден қашады? Және қашқақтап жүрген балаларға қандай жаза түрлері қарастырылған? Аталмыш сауалдарға жауап беретін студия спикерлері бар. Ендеше таныс болыңыздар. Мағауин Бижан Жұмабайұлы, Ақтөбе қаласы, Астана және Алматы аудандарының қорғаныс істері жөніндегі біріктірілген басқармасындағы жасақтау бөлімінің бастығы және майор. Және Каймешев Ардос, әскери борышын өтеп келген жас сарбас. Қош келдіңіздер, қайырлы кеш. Кеш. Көңіл күйлеріңіз қалай? Құрметті көрермендер. Тегерім. Жақсы. Сұхбатқа дайынсыздар ғой? Ендеше сіздерге сәттілік тілейміз. Қымбатты телекөрермен, біз әдеттегідей тікелей эфирде екенімізді естеріңізге сала кетейік. Бүгінгі біздің эфиріміздің тақырыбы әскер өмір мектебі деп аталады. Тақырып аясында өзіңіздің қосар ойларыңыз, не болмаса студия спикерлеріне қояр сауалдарыңыз болса, міндетті түрде 22-11-55 телефон номеріне қоңырау шалыңыздар. Қала коды 71-32. Біз сіздердің қоңырауларыңызды күтеміз және міндетті түрде қабылдайтын боламыз. Алғашқы сөз кезегін Бижан мырза өзіңізге бергім келіп отыр. Көрермендерден сауал келгенше менің сауалыма жауап беріп беруіңізге әбден болады. Қазіргі кезде берзімді әскери қызметке шақырылу, әскери борышын өтеуге шақырылу жылына неше рет жүргізіледі? Және қандай негізде жүргізіледі? Бұл бірінші сауал болсын. Тағы да бір қосымша сауал. Ол қазіргі кездегі әскери шақыру науқаны қалай жүргізіліп жатыр? Кеше құрметті көрермендер, қазіргі 2023 жылғы көктемгі әскери шақыру науқаны Қазақстан Республикасының президентінің жарлығына, үкіметтің қаулысына және қала әкімінің қаулысына сәйкес шақыру науқаны екі кезеңнен жүргізіледі. Көктемгі шақыру кезеңі науқаны, күзгі шақыру науқаны. Көктемгі шақыру науқаны наурыз маусым айларында, күзгі шақыру науқаны 42-90 айларында аралығында өткізіледі. Қазіргі уақытта көктемгі шақыру науқанының медициналық комиссия тексеру жүргізіп жатыр. Қазақстан Республикасының ұлттық қауіпсіздік комитеті, шекара қызметі және қарулы күштері және де ұлттық ұлан әскери бөлімдеріне қазіргі таңда әскери борышын өтеуге жас сарбаздар медициналық тексеруден өтіп денсаулығы жарақты болып танылған әскерге шақырушылар отан қорғау жөнелтіліп жатыр қазір таңда. Ендеше көрермендерімізге ақпарат ретінде айта кету керек. Біздің спикеріміз Бижан Жұмабайұлы Ақтөбе қаласы бойынша бозбалалардың өзге өңірлерге әскери борышын өтеу үшін жіберілуіне жауап беретін тікелей бастығы болып есептеледі. Жаңа да лауазымыңызды, қызметіңізді айтып өткен болатынмын. Ендеше мынаны айтыңызшы, наурыз, маусым айларында жүргізілген көктемгі әскери шақыру науқанына Ақтөбе қаласынан қанша бозбала жіберілді? Қазіргі уақытта осы жаңа айтып өткендегідей 300-ге жуық әскерге шақырушы жіберілді. Қазір әлі де жалғасын табуда. Біздерде ұлттық ұлан ұлттық ұланға қазіргі таңда осы маусым айының 30-ына дейін аралықта әскер қатарына жіберіліп жатыр. Қазіргі әскер қатарына шақырылу жасында 18 жас пен 27 жас аралығындағы әскер қатарына шақырылатын ер балалар медициналық тексеруден өткізіліп жатыр. Денсаулығы жарақты болып танылған балалар облыстық медициналық тексеруге жолданады. Ары қарай денсаулығы жарақты болып танылған әскерге шақырушы әскерге жіберіледі. Денсаулығына тоқталар болсақ, денсаулығынан жарамсыз болып тағысын басқа қосымша тексеруге жіберілген әскерге шақырушылар ары қарай тексеруден өткізіледі. Жыл сайын алға қойылатын жоспар тиісті деңгейде орындалып жатыр ма? Иә, қазіргі таңда енді әскерге шақырушылар қойылған жоспарға сәйкес әскер қатарына жіберіліп жатыр. Жақсы.
Рахмет жауабыңызға. Дәл қазір бізді қарап отырған телекөрермендерде де сауал туындап жатқан шығар. Әскери азаматтардың, әскери сарбаздардың бір күндік өмірі қалай өтеді деген. Ендеше Ардос, өзіңе сөз кезегін бергім келіп отыр. Әскери борышыңды қай жылдары өтеп келдің және қай жерде өтедің? Алдымен осыдан бастайық. 2022 жылы әскери шақырылым шақырылдым. Мен Солтүстік Қазақстан облысында Айыртау ауданының Салмакөл деген ауылында 55 сон әскери бөлімнің 3-ші жеке атқыштар ротасында өз борышымды өтеп келдім, әскери борышымды. Ерікті өз еркіңмен бардың ба? Әрине, өз еркіммен бардым. Жақсы. Енді 2023-ші келдің, биыл келдің ғой, биылғы жылы. Енді алға қойып отырған негізгі жоспарың қандай? Қателеспесем, әскери борышын өтеп келген жас сарбаздарға қазіргі кезде мемлекеттік істерге араласуға, не болмаса қорғаныс істерінде жұмыс істеуге біршама мүмкіндіктер қарастырылған. Солардың бірі келісімшарт бойынша, контракт бойынша жұмысқа қалуға болады. Иә? Өзің осы бойынша жұмыс істегің келіп тұр ма? Әрине. Негізгі жоспарың қандай? Негізгі жоспарым сол, Ақтөбе облысындағы Абсалт 55 әскери бөлімінде өзімнің қойған мақсатымды өзім қойған мақсатымды әрірек сол мақсатымды жеткізгім келіп тұр да. Сол келісімшарт бойынша әскери қызметші болып әректе қазір кезде Ақтөбе қаласында орналасқан 66-55 әскери бөлімшесінде әрі қарай қызметіңді жалғастырғың келеді, иә? Демек, ол үшін қандай да бір талап ережелерді білемісің? Жұмысқа тұру үшін қандай да бір құжаттарды жинау керек пе? Әлде денсаулықта бір кінәрат болмауы тиіс пе? Ол туралы ақпараттандырылдың ба? Алған жоқ. Ақпараттандырылған жоқсың. Жақсы, Бейжан мырза, ендеше сіз айтып өтіңізші, әскери қызметте контракт бойынша жұмыс жасау үшін жас сарбаздарға қандай талаптар қойылады негізі? Денсаулығында дімкәстік болмауы қажет пе? Не болмаса салмақ пен бойдың өлшемдері бір-біріне сәйкес келуі, бұның барлығы енді әскери борышын өтеу кезінде медкомиссиядан медициналық тексерістен өткен кезде қаралатыны белгілі. Ал жұмысқа тұрылатын кезде қарала ма бұл? Міндетті түрде әскер қатарында болып келген сарбаздар келісімшарт бойынша әскери қызметке қабылдау медициналық тексеруден өткізіліп денсаулық сақтау басқармасы мен қорғаныс министрінің біріккен 722 нөмірі медициналық тексеру бұйрығына сәйкес тексеруден өткізіледі. Ары қарай денсаулығы жарақты болып танылған сарбаздың жаңағы отбасы жағдайы барлығы жаңағы несі тексеріледі, неге келісімшарт бойынша әскери бөлімге жолдануға барлық құжаттарынан неден өткеннен кейін бұйрығын шығуын күтеді, ары қарай неге келісімшартқа қабылдануға. Денсаулық жағдайы барлығы тексеріледі, соттылық жағдайы, сенің отбасы жағдайың барлығы. Жақсы, жылына осынау әскерге шақыру науқаны екі рет жүргізілетінін айтқан болатынсыз. Ол көктемгі және күзгі науқан болып екіге бөлінеді. Ал әскери борышын өтемеген бозбалаларға шақырту неше рет жіберіледі? Және шақыртуға елеңдемей, алаңдамай мүлдем сіздерге бармағандарға қандай жаза қолданылмақ? Бұрын сұрақ, біздерде қазіргі таңда әскерге шақырушыларға бірінші кезеңде 14-14 бірыңғай байланыс орталығы SMS хабарлама арқылы жолданады. Екі реттен және де әскерге шақырушының шақыру парағы мекен жайына және де жұмыс орны арқылы хат жолданады. Осы шақыру парағын жолдау, осы біздің жұмысымыз SMS арқылы осындай кезеңдерде шақырылады. Шақырудан бас тартып келмеген әскерге шақырушыларға әкімшілік құқық бұзушылық кодексі бойынша 647-ші бабы бойынша айыппұл көзделген. Айыппұлдың негізгі көлемі қандай? Бірінші кезеңде 5 айлық есеп көрсеткішке қаралған. Және де осы жаңағы жалтарып жүрген, өзіне жаңағыдай жалған құжат жасаған нелерге қылмыстық кодексінің 387-ші бабы бойынша да қаралған. Және бұл кодексте көзделгендей 1000 айлық есеп көрсеткішке дейін жалтарған жаңағыдай өзіне қасақана құжат несілген нелерге әскерге шақырушыларға іс қаралады деп көрсетілген. Әскерге шақырушы өз жаңағы шақыру парағымен келіп, бірінші кезеңде келіп, жаңағы зерделеу жұмыс жүргізіледі әскерге шақырушымен келген жағдайда. Тексеріліп, одан кейін жаңағы медициналық тексеруге жолданады. Қай санаттағы бозбалалар әскери борышын өтеуден түбегейлі босатылады, не болмаса кейін қалдыруға құқылы?
Орын сұрақ Қазақстан Республикасының әскери қызмет қызметшілерінің мәртебесі туралы заңның 35-ші бабына сәйкес осы 35-ші бапта көрсетілгендей әскерге шақырушының бірінші кезеңде отбасы жағдайы бойынша және де оқу себебімен кейінге қалдырылу жағдайы бойынша денсаулық жағдайы бойынша және төртінші себеп басқа да себептер бойынша деп көрсетілген осы себептер бойынша кейінге қалу құқықтары қаралған. Осы медициналық тексеру барысында осы зерделеу жұмысы жүргізіледі. Бұл зерделеу жұмысы барысында көрсетілген кейінге қалу құқықтары қаралған біздерде. Отбасы жағдайы дегеніміз үйленген бір баласы бар, одан да көп баласы болған, некеде тұрған азамат әскерге шақырушыларға кейінге қалу құқығы. Екінші кезең оқу себебімен дейміз, күндізгі бөлімде арнаулы немесе жоғары оқу орындарында іштей оқып жатқан балаларға іштей күндізгі бөлімде оқитын кейінге қалу құқығы беріледі. Үшінші себеп денсаулық жағдайы дегеніміз, жаңағы әртүрлі себеппен денсаулық жағдайына уақытша жарамсыз дейді, сондай себептермен беріледі. Төртінші кезеңі отбасы жағдайы, отбасында асыраушысы болып танылатын сондай әскерге шақырушыларға көзделген. Рахмет жауабыңызға. Ардос, мына нәрсені айтшы, әскери борышын өтеп жүрген сарбаздың бір күндік өмірі қалай өтеді? Күн тәртібі бойынша өтеді. Бізде өзімізде оратамызда күн тәртібі болады. Сол күн тәртібі бойынша біздің бір күндік күніміз өтеді. Бір ротада қанша сарбаз болуы керек? Бізде біздің ротамыз, өзіміздің ротамызда 102 сарбаз болды. 102 сарбаз болды. Таңертең сағат нешеде тұрасыңдар, кеште сағат нешеде жату керек? Тамақтары, киім берілетін, жататын жерлеріңіз барлығы толықтай жеткілікті болды ма? Әрине болды. Осы туралы бөлісіп кетсеңіз. Әрине болды. Таңғы 6-та подъем, кешкі 10-да отбой болады. Таңғы 7:30-да завтрак, 1:30-да обед, кешкі 7:30-да ужин болады. Бізге ең бірінші Елубейсан Көкшетау қаласына барған кезде бізге жаңадан киім берілді. Бас киім, форма берілді, берце берілді, бәрі берілді. Және де біз бір ай бізде учебка болды. Учебкеден кейін бөлінген жағдайда 6 ай деген тағы да жаңа киімдер берілді. Қайтадан өзіміздің размеріміз жазып алады. Сол размер бойынша өзімізге бәрімізге киім берілді. Және міне мен өз әскери борышымды уақыты келген кезде үйге қайтардың алдында бізге тағы да киім жаңа киімдер берді. Сол себепті қайтсам болады, бүкіл сарбазға бүкіл жағдай қарастырылғанда өзінің міндетін атқарам деген адамға бүкіл жағдай қарастырылған. Бәрі тамақтары да жақсы, киімдері де бәрі жақсы. Неше мезгіл тамақ беріледі? Үш мезгіл тамақ беріледі. Үш мезгіл. Үш мезгіл тамақ беріледі. Азында жаңа әбетте кешкісін. Тамақтарын ешқандай жамен деп айта алмаймын. Тамақтары өте жақсы, керемет. Первый, второй, кәдімгідей булочкасымен бәрімен как положен беріледі сарбазға деген. Сарбаз аш қалады деп ешқашан айта алмаймын мен. Өзім барып келген себебін өз көзіммен көрдім. Одан кейін мен сенбеймін де сарбаз аш қалады деген жағдайға. Ондай жағдайға сенбеймін. Әскери борышымды өтеуге ерікті түрде бардым деп айтып қалдың ғой, Ардос. Бұл не себепті? Алға қойған бір белгілі бір мақсатың болды ма? Әскери қызметте жұмыс істесем, әскери борышымды бір жыл өтеп келгеннен кейін артынша контрактымен жұмысқа қалуға болады деген секілді. Белгілі бір жоспар болды ма осындай? Иә, әрине өзім мен кішкентай кезімдегі мақсатым әскери қызметші болу. Мен өзім КазГУ Ақтөбе облысына КазГУ колледжін бітірдім, юридический колледжімді. Содан кейін әскерге кеттім. Заңгер мамандығы. Заңгер мамандығы бойынша. Және де мен әскерден келгесін әскери бөлімге 10 ай кіріп кете аламын деп өзімнің міндетімді білемін, өйткені сол себепті мен мақсатыма жете аламын. Сол себепті мен оқуымды бітіріп әскери борышымды өтеп келдім. Жақсы. Алға қойып отырған негізгі жоспарың туралы бөлісіп өткен болатынсың. Ал жалпылама, қазіргі кезде жас сарбаздарға барлық жағдай жасалған деп толыққанда айта аласыз ба? Әрине айта аламын. Бүкіл жағдай жасалған деп айта аламын. Ал қателеспесем, осыны бір әскери бөлімшелерде
кез келген әскери борышын өтеу үшін барған сарбаздарға азаматтық психологтың көмегі көрсетіледі ең алғашқы кезеңдерде. Себебі еркін өмір сүріп қалған бозбаланың бірден темірдей тәртібі бар, соны бір әскери қызметке баруы, әскери борышын өтеуі қиындық туғызады. Сенің өзіңе қиындық туғызды ма? Қанша уақыт бойы үйрене алмай жүрдің? Ешқандай қиындық туғызған жоқ. Енді барған кезегі бойда бір жетіле үйрене салмадық шама кішкене. Үйден алыс болдық дегенде, ата-анамыз қасымызда жоқ дегенде, бірақ та бәрімізге үйлесеміз, ол кісілер бізге ата-ананың орнын басты, екінші үй ретінде болды ғой, үй ретінде болды. Бізде азаматтық психологты айтып тұрсыз ғой, бізде тәрбие және әлеуметтік құқықтар жөніндегі орынбасарлар болады. Олар бізге келіп, бір апта сайын беседі өткізеді, жағдайымыз сұрайды, армия ұнаватыр ма, ұнаватқан жоқ па. Сізге ешкім тиіспей ма, тамағыңыз бәрі тоқ па, үйіңізбен хабарласып тұрасыз ба? Сол себепті өзімізде тәрбие және әлеуметтік құқықтар жөніндегі орынбасарлар болады әрине. Ал үй ішімен хабарласуға мүмкіндіктер туатын ба еді? Телефонның берілуі деген секілді. Көмектер көрсетіледі ме ондай? Әрине, ондай көмектер көрсетіледі. Біз өзімізге ата-анамызға әр жексенбі сайын хабарласып тұрдық. Әр жексенбі сайын? Әрине. Телефон сіздерде сол әскери бөлімшенің адамынан беріліп тұрды ма? Әрине, бізге телефондар беріліп тұрды. Әр жексенбі сайын ата-анамызға өзіміздің жағдайымыз жақсы екенін және өзіміз ата-анамыздың уайымдамас үшін сол себепті бізге әр жексенбі сайын хабарласып тұрды ата-анамыз. Жақсы, түсінікті. Рахмет жауабыңызға. Қымбатты телекөрермен, бүгінгі тақырыбымызда тағы да бір мәрте естеріңізге сала кетейік. Әскер өмір мектебі деп аталады. Тақырып аясында өз пікірлеріңізбен бөлісіңіздер. Әдеттегідей байланыс нөміріміз 2211-55, қала коды 7132. Қоңырауларыңызды күтеміз және міндетті түрде қабылдайтын боламыз. Хабарласып, бүгінгі тақырып аясында өз пікірлеріңізбен бөлісулеріңізге әбден болады. Келесі сауал Бижан мырза сіздің өзіңізге болмақ. Қазіргі кезде егер әскерге шақырылушы өзінің әскери куәлігін жоғалтып алған болса, ол жағдай қалай шешіледі? Әскерге шақырушының жаңа шақыру учаскесін тіркеу куәлігі деп тоқталамыз ғой. Тіркеу куәлігі жоғалған жағдайда әскерге шақырушы біздің Ақтөбе қаласы, Астана және Алматы аудандарының қорғаныс істер бөлімінің жасақтау бөліміне қазіргі мекенжайы Жанат Саудайы Малышка ауданында орналасқан, сол үшінші қабатқа келіп өтініш білдіру керек әскерге шақырушы. Өзінің құжатын жоғалтқандығы туралы. Өтініш білдіреді қорғаныс істер басқармасының, айтып өткен басқарма басшысының атына өтініш білдіріп хаттама толтырылады әскерге шақырушыға. Бірінші кезеңде жоғалтқан әскерге шақырушы ескерту беріледі. Ескерту беріледі. Бір 5 күн жұмыс күнінің ішінде тіркеу куәлігін алуға мүмкіндігі бар әскерге шақырушының. 5 жұмыс күнде? Иә, 5 жұмыс күнінің ішінде тіркеу куәлігін қайтып қалпына келтіріп алуына жоғалтып алған. Жақсы. Бағдарламамыз басталғалы бері медкомиссия яки медициналық тексеріс туралы бірнеше рет тілге тиек еткен болатынсыз. Осы тақырыпқа тереңірек тоқталайықшы. Денсаулығында қандай кінәраты бар бозбалалар әскерге шақырылудан уақытша не болмаса түбегейлі босатылады денсаулыққа қатысты? Денсаулық сақтаулар болсақ, әскерге шақырушылар қазіргі таңда медициналық тексеруден өтіп дәрігердің шағымданған өзінің жаңағы денсаулығына шағым болып жақын арада емделуден шыққан тағысын басқа жағы айтқандағыдай 722 бұйрыққа сәйкес тексерілуден өткізіледі. Бұл бұйрықта көрсетілген жарамды уақытша шектеу мен жарақты уақытша жарамсыз және жарамсыз деп бөлінеді бізде. Жарақты әскерге шақырушылар жаңа айтқандағыдай ары қарай облыстық шақыру тексеру медициналық комиссиясына жолданады. Шектеу мен жарақтылар да қазіргі таңда әскер қатарына жаңа ұлттық ұланға шектеу мен жарақтылар әскер қатарына бұйрық бойынша тағайындалады. Үшінші кезең денсаулыққа тоқталып өткендегідей қосымша денсаулық сақтау басқармасының бекітілген мекемелерге денсаулығынан шағымданған әскерге шақырушылар актты жолдама арқылы, акт жолдама арқылы жолданады. Өзінің белгіленген дәрігердің бекіткен күніне сәйкес бір дәрігер 3 күн береді, бір 5 күн береді, бір күн береді, әртүрлі жаңағы өзінің қалай жаңағы несіне әрбір әскерге шақыру үшін денсаулығының несін шағымдануына байланысты. Шағымдануына байланысты акт жазылады, жолдама беріледі. Ол жолдамада жаңағы әр дәрігердің несі әртүрлі күндері қаралады.
bir jeti 10 gün içinde karalıp, aktısın, tekseru aktısın ayaktap, kiyin alıp kölüge mindetti askerge şakırışı. Ol jana aytıp ötkende de osu askerge şakırışı osu künün içinde berilgen dərgerden uaktı berilgen künün içinde ayaktamasa askerge şakırışıga da jana medicinalık komisyanın 647 bağında medicinalık komisyanı jaltaru üretinde aypul karalgan. Ayaktau kerek. Ol jana tekseruden ötüp жарамсыздык аныкталса, облыстык текшерүүгө жолдонот. Ар карай, ул жарамсыздыгын аныктоо үчүн. Ул облыстык медициналык текшерүүдөн жарамсыз болгону аныкталса, онда жаңагы бийбит убакта жарамсыз шектүүлүү түрдө жарамды ретинде аскерий билет алууга, согуш убактында жарамды ретинде өзүн билет тагайындалат. Демек бизде азыр каламыздын өзүндө, облусумузда облыстык ден соолук сактоо башкармасы менен арнайы бекитилген бир нече орун бар. Сол орундар аркылуу аныктаманы сиздерге акелип берүү кажет. Эгер арене бозбаланын ден соолугунда белгилүү бир кинараты, акаулугу болсо, ал жеке клиникалардан алган аныктамалары жарамсыз болуп калат. Жарамсыз болот. Биздин медициналык текшерүү ден соолук башкармасынын бекитилген мекеме уюмдарга баруу керек. Акт жолдома менен. Канча мекеме уюму бар бизде калада? БСМП бар, э, кателешпесем. Атаулардын эсеп унутуп отурмун азыр таңда, ушу эн ар түрлүү го энди дине калай десем болот. Ден соолуктагы кинаратка байланышты ар түрлүү эмканаларга жолдонот. Атаулар енді әртүрлі қазір таңда енді неге байланысты қаланың шетінде орналасқан мекемелер бар, жолдама да көрсетіледі емханалар қай жерге баратын мекеме. Акцияның кезде арнайы бұл жерде бағыттама яки направление беріледі, иә? Иә, сол бір жолдаманың мекемеге байланысты. Иә, мекеменің қай мекенжайда орналасқандығы, мекеменің атауы, енді денсаулық сақтау басқармасының енді әртүрлі жаңағы неге тері, мысалға тері қалай десем, аурулар несі бар, біздің клиника сол сияқты әртүрлі басқа да нелермен жүйке жүйесімен, тері аурулар диспансері, жүйке жүйесімен әртүрлі қазіргі таңда көзге көп әскерге шақырушыларда тоқтала кетсек, әскерге шақырушы көбіне. Иә, осыны сұрағым келіп тұрады, иә. Шектеуге аурулар кең белең алған. Иә, көзілдір киіп балаларға осы неге тоқталамыз? Шектеуме жарақты көбіне әскерге шақырушы анықталады. Көбіне осындай ұялы телефон нелердің кесірінде есептейміз енді. Соған байланысты әскерге шақырушылар осы емханалардан қаралып, емін алып, актісін, жолдамасын аяқтап келгеннен кейін дәрігер шешім қабылдайды, жарақты, жарақсыздығы анықталады. Және осы кезде шекті жасқа тоқтала кету керек. Әскерге, әскери қызметін, әскери борышын өтеу үшін бозбалар 27 жасқа дейін тоқтаусыз, үздіксіз жыл сайын 2 рет шақырылып отырады. Егер бозбаланың денсаулығында қандай да бір кінәрат бар делік, және ол жазылатын, жазылмайтын ауруына байланысты арнайы дәрігерлер ол жерде қорытындысын шығарады. Осы қорытындыға байланысты әскери билет бірден беріле әлде 27 жасқа толғаннан кейін барып беріле ме? Әскерге шақырушының айтып өткендегі денсаулығы жарамсыздығы анықталып, толықтай жарамсыз болса, жарамсыздығы анықталған жағдайда акт жолдама мен қалалық, облыстық медициналық тексерудің қорытындысы бойынша бұйрық шығарылады. Қорытындысы. Сол қаулы бойынша жарамсыздығы анықталса, берілген дәрігердің жаңағы 722 бұйрыққа сәйкес әрбір дәрігердің баған несі бойынша, баптары бойынша денсаулығының өзінің бабы көрсетіледі, сол бойынша жарамсыз анықталса, сол көктемгі шақыру науқанында қазіргі таңда жарақсыз болса, осы маусым айының соңынан аяғынан бастап, уже шілде айының басынан бастап әскери билетін ала алады денсаулығы жарамсыз анықталған әскерге шақырушылар. Ол 27 жасқа күтпейді. Күтіп отырмайды демек. Күтпейді, иә. Демек халықтың арасында жүрген бұл жаңсақ пікір деп айтуға болады, иә? Дәрігердің жаңа айтып өткендей қаралған жағдайда әртүрлі себеп, мысалға жаңағы уақытша 6 айға жарамсыз емделуге, уақытша емделуге жіберуі мүмкін, 1 жылға дейін жібере алады дәрігерлер емделуге. Ол уақытта мысалы 1 жылға жіберілсе, жаңағы 2 кезеңнен тұратын шақыру кезеңінде 6 айда шақырылмайды, 1 жылдан кейінгі өзінің жаңа дәрігердің қойылған бұйрығына сәйкес шақырылады. Жарамсыз анықталса, сол шақырылған маусымның соңында билетін, әскери билетін ала алады.
әскерге шақырушы. 27 жас күтпейді шығын. Күтпейді. Күтпейді. Егер денсаулығында енді кінәраты бар бала деп айтайықшы, боз бала, әскери борышын өтеу үшін өзі сұрансашы. Жіберіле ма, жіберілмей ма? Жоқ, денсаулығы жарамсыз болса жіберілмейді. А, жіберілмейді ол мүлдем. Денсаулығы жарамсыз бола, бұйрыққа сәйкес қайшы. Енді өзі сұранып тұрғаннан кейін қандай да бір жолдары бар ма деген сауал ғой бұл жерде. Денсаулық бірінші кезек денсаулық қаралады. Сол денсаулық медициналық комиссия сол үшін қала әкімінің қаулысымен тағайындалған. Бижан мырза, өзіңіз енді Ақтөбе қаласы бойынша тіркеуде тұрған бозбалалардың әскери борышын өтеуіне тікелей жауапты бастықсыз. Аталмыш Ақтөбе қаласының бозбалалары көбіне қандай аурумен әскери борышын өтеуден қалып жатыр, кейінге қалып жатыр, не болмаса түбегейлі қалдырылып жатыр. Енді көз ауруы дегенді айтып өттіңіз. Және бізде қазір кең белең алып жатқан, етек жайып бара жатқан аурудың түрі ол онкологиялық ауруды айта кету керек. Себебі сіздің өзіңіз енді медициналық тексерісте, тікелей сіздің құзыретіңізде тікелей бақылап отырасыз. Бұл тұрғыда не айтасыз? Енді осы денсаулық жағдайына байланысты енді көп әскерге шақырушыда әртүрлі нелерде кездеседі. Әр дәрігердің өзінің бұйрыққа сәйкес, бағандарына сәйкес қойылады. Жарамсыздықтары көбіне жаңа айтқандай көз дәрігерінен болады. Терапевт дәрігер бойынша, хирург дәрігерлер анықтайды осындай жаңағы. Емделуді қажет ететін балалар, әскерге шақырушылар уақытылы қаралмайды, көп кездеседі бізде осы. Жолдамамен жіберіледі. Толық өтіп келмейді жаңа акты бойынша, жолдама бойынша. Ота жасалу керек, жаңағыдай қаралу керек әскерге шақырушылар. Қараулар болмай қалады көбіне. Салмақ пен бойдың бірдей болуы стандартты нормаға сәйкес келуі маңызды ма, ол қарала ма қазір? Және плоскостопия деп айтып жатады, май табандық аурулары, бұлардың барлығы қарала ма? Өте орынды, міндетті түрде жаңа осы айтылғандағыдай жаңа бұйрықта көрсетілген май табандық дегенім жаңағы дәрігердің шешімі бойынша өзінің бұйрық бойынша бірінші, екінші баған деп несі бөлінеді. Бұлар шекті, жарамды шектеумен жарақты, шектеумен жарақты жарамсыз болып бөлінеді. Жарақты болды бірінші, ең бірінші жарақты болады, майталан болмаған аяқтан естілген. Шектеумен жарақты болады бөлінің бойынша, сосын жарамсыз болып бөлінеді. Сол дәрігердің шешімі бойынша анықталады дәрігердің қорытындысы бойынша. Рахмет жауабыңызға, Бижан мырза. Келесі сауалды мен Ардосқа қойғым келіп отыр. Әскери борышын өтеп келген азамат ретінде ол жерде берілетін жаңадан киімдерді, не болмаса тамақтар туралы айтып жатырсыз. Ал жуыну үшін арнайы заттарға ақша бөлінетін бе еді? Қанша сома алдыңыздар? Ол сіздердің жеке шоттарыңызға аударыла ма? Әлде сол жерде өздері қамтамасыз ете ма? Бізге өзімізге әр банктен келіп өзіміздің атымызға карточка жазып берді. Карточкада бізде... Уақытша банк картасы, иә? Уақытша банк картасы. Оның ішінде бізге 3300 теңге түсетін. Бір айлығымыз 3300 теңге. Және де ол 3300 теңге мен бір айға өзім жеке заттарымды алуға жетімді болды. Толықта жете ма? Толықта жетімді болды. Өйткен, әрине бізде өзіміздің ұратамызда бізге сабын берілетін, өзіміздің жуынуға арналған заттарымыздың бәрі барлықтарын беретін бізге. Біз сатып алған жағдайда тек өзімізге керек заттарымызды сатып алатынбыз. Бауы бәріне дейін беріледі біздің ротамызда. Бауы жыртылып қалған жағдайда да бүкіл затты беріледі. Жуынуға сабын да беріледі. Зубный паста, щетка, бүкіл зат беріледі. Және де ешқандай не жоқ, бүкіл затқа жетеді былай айтқан кезде. Аяқ киімдеріңіздің бауына дейін беріледі, тіс щеткасы, тіс пастасы, сабын, жуынуға арналған жалпылама арнайы заттардың барлығы берілсе, 3300 теңгеге айына не аласыздар сонда? 3300 теңгеге біз өзімізге, қалай айтсам болады сізге, өзіміз шығып суретке түсеміз, былай айтқан кезде гражданский тамақ жеп қайтамыз барып, үйімізді еске түсіріп дегендей, үйімізден алыста боламыз. Сол себепті тағы не айтсам болады. Бүкіл заттарға жетеді негізі 3300 теңге. Біз ешқандай үйімізден тарттырмаймыз. Ешқандай ақшамыз, ақша сұратпаймыз. Хабарласу, енді әр жексенбі сайын хабарласқан сайын ақша сұрау дегендер болған жоқ қой, демек? Ондай бізде болған жоқ. Жақсы.
Рахмет. Келесі кезекте Бижан мырза, мына нәрсені айтыңызшы. Қазіргі кезде бозбалалардың әскери борышын өтеуден қашқақтап жүрген, жалтарып жүргенін біз білеміз. Реалистік көзқараспен қарайық, қоғамда ол нәрсе бар. Және оның басты себебі неде? Және қайткен жағдайда оның алдын ала аламыз? Және әскери борышын өтеу үшін бозбалаларға агитациялық жұмыстар қаншалықты жиі жүргізіледі? Студенттермен, оқушы жастармен кездесулер бола ма? Өте орын сұрақ. Біздерде осы қаламызда орналасқан мектептер және колледждерде орналасқан барлық мекемелердің, колледж мектептердің жоғарғы әскери оқу орындары туралы бізде әскери жоғарғы әскери оқу орындары туралы және де осы болашақта отан қорғау әрбір азаматтың парызы борышы айтылып өтеді әскери оқушы студенттермен әскерге шақырушылармен де және де осы колледждерде біздерде кестеге сәйкес мектеп колледждің барлығында жүргізіледі жұмыстар. Болашақ отан қорғау әрбір азаматтың борышы екендігі және жоғарғы әскери оқу орындары туралы үгіт-насихат жұмыстар жүргізіліп тұрады. Қаншалықты жиі жүргізіледі? Айына не болмаса аптасына ма? Бекітілген кестеге сәйкес өзінің жаңағы айына екі мектеп тағысы жаңағыдай колледждер одан кейінгі бекітілген неге байланысты оқу жылынан бастап кесте құрылады бекітілген бір жылдың көлеміне білім басқармасымен бекітілген қорғаныс істер басқармасымен бекітілген кестеге сәйкес барлық мектеп колледждермен үгіт насихат жұмыстары жүргізіледі бізде. Енді кездесу барысында студент жастардан көбіне қандай сауалдар келіп жатады әскерге байланысты? Қандай сауалдар мазалайды оларды? Осы әскердің жаңағы қанша мезгіл екендігі және осы жаңағы айтып өткендегідей қандай жеңілдіктері бар, оқуда әскерден келгеннен кейін қандай болашақта жұмыс орындары әртүрлі осындай сұрақтар туындайды. Қазіргі уақытта әскерге барып келген балалардың жаңағы болашақ қалай, қандай қызметке орналасу туралы әртүрлі сұрақтар қойылады. Мерзімді осы әскери қызметтің беделін арттыру мақсатында әскери борышын өтеп келген бозбалаларға, жас сарбаздарға деп айтайықшы, жас сарбаздарға мемлекет тарапынан біршама қолдау көмектер бар екенін айтып өткен болатынбыз. Соның бірі тегін оқуға арналған гранттар. Гранттардың көрсеткішімен бөлісе кетіңізші. Осы 23 жылдың осы жылдан бастап қызметін аяқтаған сарбаздарға ұлттық бірыңғай тестсіз оқу орнына түсуге толық мүмкіндік бар. Ақылы негізде. Ал ақысыз негізде осы қазір таңда қаралып жатыр. Бізде енді әскери бөлімдердің жауынгерлік даярлық және жеке тәртібі және де тәуліктік нарядтағы психологиялық жағдай осы төрт талап бойынша жақсы көрсеткіш көрсетілген әскери бөлімнен жас сарбаздарға жоғары оқу орындарына тегін оқуға мүмкіндік қаралған. Қазір таңда 1,5 сарбазға тегін оқуға мүмкіндік осы жылы 23 жылға оқуға осы қыркүйек айына түсуге мүмкіндік берілген. 1,5 жас сарбазға. 3,000-ға деп жоспарланған, қалған 1,5 күзгі шақыру науқан келетін жас сарбаздарға мүмкіндік берілген. Бұл еліміз бойынша ма? 1,5? Иә, еліміз бойынша, Қазақстан Республикасы бойынша. Ал Ақтөбе облысы бойынша қазір қаншасы оқып жатыр? Осы 1,5 ішінде 60-ға жуық біздің Ақтөбе облысы бойынша оқуға түскен уже. Қай оқу орындарын таңдаған? Қай жерде оқып жатыр? Енді қазір таңда 41 оқу орны мен жоғары оқу орындарымен несілген, жаңа келісім бекітілген. Әр сарбаздың, әр оқу орнының әртүрлі оқу орындарына 41 осы оқу орнына бекітілгені бойынша жолданған. Бұл оқу гранты тек бір жылға ғана беріле ме, әлде толықтай оқу жылдарына әр жыл сайын беріліп отырады? Әр жыл сайын беріліп отырады деген жоспарлануда қазір таңда. Жоспарлануда. Иә, 1,5-ға қазір 1,5 сарбазға тегін түскен, ал ұлттық бірыңғай тест барып келген сарбаз ұлттық бірыңғай тесттен несімен өтпей-ақ тегін оқуға мүмкіндігі бар. Жас сарбаздарға қойылатын негізгі 4 категория бар екенін айтып өттіңіз. 4 талап бойынша жақсы нәтиже көрсеткен сарбаздар ғана оқуға түсе алады, демек барлығына бірдей тегін оқуға деп қаралған. Иә, барлығына бірдей берілмейді ғой. Барлығына бірдей берілмейді. Барлығына бірдей. Ал жаңағы ұлттық бірыңғай тестсіз ақыл негізде түсе алады.
жаңа өзүн сарбаз барып келген, өзүн отан алдында борчун өтеп келгендиги тууралуу аныктоодо халыкка кызмет көрсөтүү орталыгы аркылуу аныктамасын алып, жана аскерий билетинин көчүрмөсү менен жогорку окуу орнуна жаңа кужат тапшырып, ар карай өзүн жаңа окууга түшүп кетүү мүмкүндүгү бар. Ошо кужаттарын тапшырып, жаңа не боюнча улуттук бирыңгай тест өтүүнө акыл негизде көрсөтүлгөн. Ошо азыр каралып жатыр окуу орундарына жеңилдиктер аскерге барып келген сарбаздарга. Жылына 1,5 грант бөлүнүп отур, э? 1,5 грант. Алдагы убакта санын арттыруу көздөлүп отур го, демек. Жоспарлануда деп эсептейбиз. Канчага дейин көтөрүлүү мүмкүн? Жана анын канчасы бизге тиешелүү болмок? Энди өзүн жаңа жакшы натыйжеде жат 4 не боюнча, көрсөткүч боюнча өзүн көрсөткөн аскерге сарбаздар түшүп кетүүнүн мүмкүндүгү болот деп эсептейбиз. Демек бул окуу орунда тегин грантты алуу үчүн бул бөлүнгөн 1,5 гранттын белгилі бір шекті саны бізге қарай бөлінбейді. Мысалы, 100-ү Ақтөбе облысына, 100-ү Қостанайға деген секілді бөлінбейді. Жалпылама еліміз бойынша жасалып жатыр. Қанша жас сарбаз келіп оқимын дейді, соншасы қабылдану мүмкіндігіне ие. Әрине, егер үлгерсе. Жақсы. Ендеше басқа аудан мен облыстан қоныс аударғандар, егер қалаға көшіп келіп жатса, қалай әскерге шақырылу бойынша тіркеуге тұруы қажет? Өте орын сұрақ. Қандай тәртібі бар? Әскерге шақырушылар арасында көп кездеседі. Мекенжайын өзгерткен ауданнан қалаға, қаладан ауданға, облысқа басқа мекенжайын өзгерткен әскерге шақырушы халыққа қызмет көрсету орталығына барып, өзінің жеке жаңа айттық қой, шақыру учаске тіркеу куәлігімен мекенжайы өзгерген сол жерге барып, мекенжайы отырады, жаңа есепке алынады ғой мекенжайы бойынша. Тіркеу куәлігін ала барып, халыққа қызмет көрсету орталығына әскери есепке отыруы туралы хабардар етіп өтініш білдіреді. Халыққа қызмет көрсету орталығы 5 жұмыс күнінің ішінде әскерге шақырылушының тіркеу куәлігіне есепке алынғандығы туралы қойылады белгі. Сол белгі бойынша біздің әскерге шақырушылар сол жердің жергілікті әскери басқару органы айтқандағыдай шақыру парағын жолдаймыз біздер. Сол мекенжайы бойынша SMS арқылы шақырылады. Арнайы есепке тұру үшін халыққа қызмет көрсету орталығына бару міндетті ме, әлде оны ЕГОВ порталы арқылы қазір жасай беруге бола ма? ЕГОВ порталы арқылы да бере беруіне болады. Үйден жасау керек, иә? ЕГОВ порталы арқылы да осы неге ал 7 жұмыс күнінің ішінде тіркеу куәлігімен белгі қойып шығарылған әскерге шақырушы болса, ауданнан сол жергілікті әскери басқару органынан тіркеу куәлігіне белгі қойып, есептен шығарылғандығы туралы белгі қойып, сол баратын жеріне тұрғылықты мекенжайға қазір көшіп баратырдық дейік. Сол мысалы көшіп келген жерге қорғаныс істер басқармасына 7 жұмыс күнінің ішінде белгі қойдыруға міндетті әскерге шақырушы. Жақсы, келесі сауал тағы да сіздің өзіңізге болмақ. Себебі қазіргі кездегі басты мәселе деп айтуымызға болады. Басты сауал, өте күрделі сауал, бірақ дегенмен жеңіл жауабы бар да шығар. Әскери борышын өтеуге кеткен бозбалалардың басында егер кредиті, несиесі болса, ол әскери борышын өтеп жүрген уақытта тоқтатыла ма? Және ол үшін не істеуі керек? Өте орын сұрақ. Осы қазіргі уақытта әскерге шақырушылардың несиесі неге әскерге барып келгенге дейінгі 12 ай және де 1 ай қосымша 13 айға тоқтатылады несиесі. Бұл несиені тоқтату несі құжаттарын қаралу несі қарастырылған Қазақстан Республикасының қаржы нарығын реттеу және дамыту агенттігіне жіберіледі. Әскерге жіберілгеннен жас сарбаздың ата анасы қорғаныс істер басқармасының басшысының атына өтініш білдіреді. Әскерге жіберілгендігі туралы әскерге шақырушының қанша жаңағы несиесі бар екендігі, қандай жаңағы банк несиесі көрсетілгендігі туралы барлығы осы өтініш барысында көрсетіп құжат толтырылады. Осы құжатты біз қаржы агенттігі реттеу несіне жібереміз. Сол ары қарай банк несі тоқтатылады кредиті әскерге шақырушының. Егер тоқтатылу үшін бозбаланың өзі бұл процеске қатысуы міндетті ме, әлде отбасынан мүшелер қатыса беруіне бола ма? Отбасы мүшелері. Әскерге кеткеннен кейінгі бұйрық негізінде әскерге шақырушы кеткеннен кейін ата анасының отбасы мүшесін келіп. Демек бұл жұмыс процесі бозбала әскерге кеткеннен кейін барып қана орындалады, иә? Кеткеннен кейін. Ал мен ертең арғы күні кетейін деп жатырмын деген секілді алдын ала тоқтатуға болмайды. Кеткеннен кейін бұйрық негізінде.
Жақсы түсінікті. Ардос, сен өзің айтып өттің, бала кезімнен әскери қызметші болуды армандадым деп. Қызығушылық неден туындады? Қызығушылық. Не себепті әскери қызметке қызықтыңыз? Әскери қызметші өткені айта кететін болсақ, оларда жеке адам басына жұмыс істеген жағдайда айлықтары өте жоғары, өте керемет және де оларда айлық беріледі, квартирный беріледі, квартирный беріледі. Қызығушылық өте көп та, олай айтатын болсақ, военный адамға. Жалақысына қарап қызықтыңыз ба сонда? Жоқ, жалақысына дегенде жетеді, жеткілікті болады өйткені адамға. Ата-анасын асырауға да мысалы айтатын болсақ, басқа да заттарға да, өзінің мақсаттарына да, сол себепті әскери өмір деген өте керемет деп ойлаймын мен. Өзім әскери борышымды өтеп келгеннен кейін одан әрі өзімнің мақсатыма тамсана бастадым да. Қызығушылық одан сайын арта түсті әскери борышыңызды өтеп келгеннен кейін. Жалпама, айтпақ ойыңызды біз түсіндік негізі. Егер әскери қызметке өткеннен кейін әскери қызмет етіп жатса, онда жас сарбаздар контрактмен жұмыс істеп жатқандардың әр отбасындағы жан басына шаққанда белгілі бір сумманың аударылуы, жалақысының жоғары болуы деген секілді. Жалпы әскери қызметкердің мәртебесі қандай қазір? Қандай көмектер көрсетіліп жатыр мемлекет тарапынан? Және отбасындағы әрбір жан басына қанша сумма бөлінеді? Жаңа айтып өткендегідей, әскери қызметшінің айлығы несінен басып бөлек отбасына пәтер жалдау ақысы деп қаралған ғой енді. Әрбір отбасында әскери қызметшіге оның отбасы әрбір мүшесіне қаралған. Белгілі бір сумма бөлінбейді. Бұл айлықтан тыс қой. Иә, айлықтан тыс, иә. Пәтер жалдау несі ретінде жаңа айтып өтті ғой, сол туралы қаралған. Мен жаңа қосымша айтып өтсем болады ма екен? Әрине болады, алып қосарыңыз болса. Жаңа кредит туралы айтып өттік. Әскерге шақырушының кішкене жаңа тағы да жеңілдіктерін айтып өткім келіп тұр осы жерде. Қандай жеңілдік? Әскерге шақырушы жұмыс көбіне енді қазір жұмыс жасап жатқаннан кейін жұмысымнан шығып кетемін деп көп қиындық туындайды деп ойлайды да әскерге шақырушылар. Әскерге кеткен жағдайда жұмыс біздің Қазақстан Республикасы Еңбек кодексінің 124-ші бабында қаралған медициналық комиссияның тексерілу барысында жүргізілген күніне бізде әскерге шақырушы бір күн болсын, бес жұмыс күн болсын, неше күн жүргізілді, сол Еңбек кодексінің 24-ші бабында қаралған айлығы медкомиссия өткен күніне, медициналық тексеру өткен күніне төленеді деген. Және отан қорғауға әскерге барған жағдайда бір жыл несі жұмыс орны сақталады. Жұмыс орны демек сақталады, иә? Ол мейлі мемлекеттік жұмыс болсын, мейлі жеке кәсіпкер болса да, соның қол астында жұмыс жасап жатса да сақтала бере ме? Барлығы енді Еңбек кодексінде көрсетілген. Еңбек кодексінің 124-ші бабы, кодекс барлығына бірдей ортақ деп есептейміз. Сол бойынша несі бойынша штатта қызмет атқарса, міндетті түрде жұмыс орны сақталады әскерге шақырушының. Бір жыл келгенге дейін, және жаңа бізде болып медициналық тексеру өткен күніне айлығы төленеді әскерге шақырушының. Бізден жаңағы медициналық тексерудің өткендігі туралы анықтаманың қанша күн болғандығы туралы растайтын анықтама алып барады жұмыс орнына. Ары қарай әскерге кеткендігі туралы анықтаманы жұмыс орнына тапсыру керек. Жаңағы жұмыстан шығу арызын жазбаса жұмыс орны сақталуы міндетті. Бұл дегеніміз медициналық тексерістен өтуге арнайы бір 3 күн 5 күн уақыт қаралған кезде ғана сақталатын жұмыс орны айтып жатырсыз ба? Әлде одан бөлек әскери борышын өтеу кезінде де жұмыс орны бос тұра ма? Вакансия бір жыл көлеміне сақтала ма? Енді жұмыс берушіге байланысты ғой. Жұмыс беруші уақытша әскерге шақырушы әскерге барған жағдайда орнына уақытша ала ма, ол енді өзінің міндетті есептейді, бірақ әскерге шақырушы барып келгеннен кейін келіп отанына борышын өтеп келгеннен кейінгі өзінің лауазымдық міндеті сақталады деп көрсетілген Еңбек кодексінде. Жақсы, бізде адамнан айлық алмаған ғой, дегенмен оған жасап жатқанда біршама көмектер бар. Ол әскери кафедра туралы айта кету керек. 24 жастан кейін әскери кафедраны оқу мүмкіндігіне ие деп айтып жатамыз. Осы ақпарат қаншалықты рас, және әскери кафедраны кімдер оқуға құқылы, қандай талап ережелері бар?
24 жас деп турсу, 24 жас деп жаңа аскери техникалык мектептен шатыстырып турган жоксуңбу? Кафедра деген, не, кафедра деген бул университет жанынан 2-3 курс аралыгында каралат. Бул неден өтөт кафедрадан. Ал жаңа айтып өткөндөй 24 жассан аскери техникалык мектебине токтолуп турсуз да. Бул инде техникалык мектеп болуп аталат экен го, э? Мектеп болуп аталат. Акыл негизде айтып турсуз го да. Акыл негизде. Але грантта бөлүнө ме болгон? Жок, ал неде грант каралмаган. Ар түрлүү себеппен отбасы жагдайына байланыш, немесе окуу себебине байланыш 24 жашка дейин жаңагы аскер катарына алынбаган аскерге чакырылышы өзүнүн 24 жашка толгондон кийин жаңагы жергиликтүү аскерий башкаруу органына өзүнүн кай тургулуктук жери боюнча сол жердин жергиликтүү аскерий башкаруу органынын башчысына өтүнүч билдирет. Өзүнүн жаңагы аскери техникалык мектебине окууга үмүткер экендиги тууралуу. Ал да жаңа ЕГОВ не аркылуу, калкка кызмет көрсөтүү орталыгы аркылуу өтүнүч билдирет. Өтүнүч онлайн берилет эмек? Иә, өтүнүч сол өтүнүч несинде каралып, медициналык текшерүүнү өткөзүлөт. 24 жашка толгон аскерге чакырылышы. Сол ден соолук барлык жаңа кандай кужаттар барлыгы түгөндөлүп жыйналып өткөндөн кийин белгиленген жаңа аскери техникалык мектебинин окуу орнун күнүнө сай окуудан өтөт 40 күн. Жакшы. Халык арасында жүргөн тагы да бир пикир бар. Ол канчалыкты рас, не болмаса өтүрүк экен өзүңүздөн сурагым келип тур. Осы аскери техникалык мектепте окуган боз балада аскерге чакырылат деп айтып жатат. Жок, мектеп техникалык мектебин окуган бала аскери билет алып чыгат. Ары карай ол жумуш орундарына барлык жерге орналаса алат. Кийин чакырылмайт неге? Аскер катарына. Жақсы, түсінікті. Ендеше қазіргі бозбалалардың әскерден қашқақтауының басты себебіне тоқталайықшы. Қоғамға анализ жасау бозбалалардың арасында белгілі бір зерттеулерді, анализдерді жасап, сіз нені байқадыңыз? Неліктен қашқақтайды екен? Енді әртүрлі себептермен қазіргі енді таңда көп әскерге шақырушылар әскер қатарынан қашуды жалтарады әскери комиссия келуден. Энди ар түрлүү себептер айтады го, энди ал аскерге чакырылышынын өзүнө байланыштуу биз энди. Сурасак жумуш жасайм дейт, батагысын башка өзүнүн себептерин айтат. Негизинде энди барып отан алдында борушун коргоп келип, ар карай өзүнүн болочок жумушка орналасууна көп септиги тийгизет. Жана айтып өттү го, осы болочок келишим шарт боюнча кызметке орналасууна жана де полициясын тагы башка шекара кызметі әр түрлі әскерге барып келген отанына сарбаз, отанына борышын өтеп келген жұмысқа орналасуына көп несі көмегі болады деп есептейміз. Қорғаныс күштері, қарулы істер деп айтып отырсамыз, төтенше жағдайлар департаментімен тікелей байланысты екені белгілі. Тағы осы кезде ақпарат ретінде айта кету керек болады. Төтенше жағдайлар министрлігінің арнайы мақұлдауымен, арнайы тапсырмасымен әрбір өңірде ашылып жатқан осынау төтенше жағдайлардың арнайы мекемелері бар. Сол мекемелерде әскери борышын өтеуге рұқсат етілген ғой, демек бізде. Бір жыл көлемінде тек сіздерден ғана емес, төтенше жағдайлардың. Иә, жаңа айтқан әскери бөлімдерде біздерде бірінші алар болсақ, ұлттық қауіпсіздік комитет шекара қызметіне жіберіледі әскер қатарына. Одан кейін жаңа мемлекеттік күзет қызметі дейміз, сол әскер қатарына жіберіледі, одан кейін қарулы күштер қатарына жіберіледі, және де төтенше жағдайлар министрлігіне де әскер қатарына жіберіледі. Одан кейін мен қазіргі таңда ұлттық ұлан әскери бөлімдеріне әскер қатарына жіберіліп жатыр, әскер қатарына шақырылушылар. Бозбалалардың әскери борышын өтеуден жалтаруының басты себебі ата-аналары деп те айта аламыз ба біз? Ата-аналарға кінә артуға бола ма? Енді әскерге шақырушылар енді барлығы отбасынан деп айтсақ болады, отбасында тәрбиенің барлық несі ата-ананың болашақ әрбір азаматтың абыройлы парызы борышы десек қате айтпаймыз. Енді әрбір азамат елінің парызын қорғап білу борышы әрбір әскерге шақырушының 18 бен 27 жас аралығындағы. Бірінші әрине ата-ананың бірінші несі болу керек деп есептеймін. Әскерге шақырушыға өзінің болашақ барып келіп әскерге. Ата-ана тарапынан берілетін тәлім тәрбие балаға тікелей байланысты. Ал баланың қоғамда ынжық адам болмас үшін, керісінше отбасын, оның ішінде отанды қорғайтындай азамат болу үшін ата-ананың шешімі, ата-ананың ақыл кеңесінің біраз пайдасы бар. Ардос,
sen atanan men oylasqan çıqarsın. Osına askeri borşunda ötetin kezde men öz erkimmen barğım kelet degen sekilde atanan alğaşında qorqıp qarsı bolğan joq pa? Atanan men eşqanday ondayğa qorqqan joq, kejerege bolğan joq. Ötkeni men özimnin öz nemen maqsatımmen ketip baratırım. Kettim. Atanam eşqanday qorqqan joq, jaqşı yerge baratsın dep. El көресин, жер көресин деп. Және де әскери военный билет алғаннан кейін жұмысқа тұру мүмкіншіліктер көбірек болады. Мен атанам ешқандай қорыққан жоқ. Керісінше сіздің ұсынысыңызды, сіздің шешіміңізді қолдады. Жақсы. Бейжан мырза, бағдарламамызды аяқтайық. Соңғы сөз кезегі өзіңізде. Қорытынды ретінде не айтасыз? Әскерге шақырушыларға енді отанына борышын қорғап келуге шақырамыз. Әрбір азаматтың парызы, борышы енді болашақ әрбір азамат отан қорғауға міндетті деп есептейміз. Ал ол үшін адамдар тікелей ықпал етуі тиіс. Ардос, өзіңнің қатарластарыңды, замандастарыңды әскери борышын өтеуге шақырар ба едің? Әрине, шақырат дедім. Өйткені ешқандай ата-аналар ойлайтындай ешқандай қиындық жоқ ешқандай әскерде. Бүкіл зат беріледі, бүкіл зат қарастырылған. Қайтсам бұл, бос балдарға айтатыным өзім, ешқандай қорқысыз, қорқпай ешқандай әскери өз борышын өтеп келуге барған жөн деп есептеймін. Өйткені жұмысқа тұру мақсатында да жеңілдіктер болады, оқуға да түсе алады. Өте көп мүмкіншіліктер бар. Сол себепті әскерден ешқандай қорықпай, ата-анасы уайымдамай, мықты шақыра аламын кәдімгідей, мен ешқандай несие алмаймын. Дұрыс айтасың, себебі отанды қорғау баршамыз үшін парыз екендігі белгілі. Ардос, Бейжан мырза, бағдарламамызға келіп сұхбат бергендеріңізге рахмет. Алдағы уақытта сіздердің жұмыстарыңызға, жеке өмірлеріңізде қызметке тұру барысында сәттілік тілейміз. Арнайы уақыттарыңызды бөліп келгендеріңіз үшін ризашылығымызды білдіреміз. Қымбатты телекөрермен, осымен бізге берілген уақыт аяқталды. Келесі кездескенше аман сау болыңыздар. Ақтөбе телеарнасы қосулы болсын.